Сәлеметсіңдер ме, құрметті білім алушылар? Бізде бүгін қазақ тілі. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз ауызекі сөйлеу стилі. Бүгінгі сабақтың мақсаты қазақ тіліндегі ауызекі сөйлеу стилі туралы мәлімет беру, сабақ барысында білім алушылардың білімін бақылай отырып, сауатты жаза білуге әрі сауатты сөйлей білуге үйрету. Бәрімізге белгілі, күнделікті қарым-қатынас негізінен ауызекі тілдесу арқылы жүзеге асады. Ауызекі сөйлеу барысында өзіндік мақсат, тілдік құрылым, қолданыс ерекшеліктері байқалады. Сөйлеу тілі адамдардың бір-бірімен күнделікті қатынасында пайдаланылады. Сондықтан, онда тілдің коммуникативтік функциясы баса сезіледі. Ауызекі сөйлеудің өзіндік ерекшелігі адамдар ойын еркін жеткізеді. Онда күнделікті өмірге байланысты мәселелер айтылады. Сондықтан да күнделікті тұрмыста өздерің естіп, қолданып жүрген үйреншікті сөздер мен сөз тіркестері қолданылады. Ауызекі тілдесу адамдардың жүзбе-жүз кездесу арқылы іске асады. Ауызекі сөйлеу стилінің мақсаты кеңесу, көзбе-көз тілдесу, пікірлесу және ой бөлісу. Ауызекі сөйлеу стилінің қолданылу аясы еркін әңгіме, сұхбат, дауласу, көпшілік алдында сөйлеу. Ауызекі сөйлеу стилінің стильдік сипатына келетін болсақ, сөздер мен сөз тіркестерін еркін қолдану, дайындықсыз өткізілуі, ишара қолдану және одағай, қыстырма, қаратпа сөздер көп қолданылады. Ауызекі сөйлеу стилі тұрмыста, отбасыда, өндірістегі бейресми қатынастарда адамдардың еркін қарым-қатынас жасау саласын қамтамасыз етеді. Ауызекі сөйлеу негізінен диалогқа құрылады, қатысушы екі адам, интонация ерекше қызмет атқарады. Сөйлеу тілінің тағы бір ерекшелігі монолог, яғни бір кісінің сөзі көпшілік алдында сөйлеу, баяндама, дәріс, консультация. Ауызекі сөйлеу стилінің ерекшеліктерінің тағы бір түрі оның эмоциялылығы. Өйткені айтушы өз эмоциясын сол сөздің аясына сыйғызуға тырысады. Мысалы, көбірек сөйлеп кетті, бәсеңдеу түрі, бірақ эмоция сезіледі. Мылжыңдап кеттің ғой, эмоцияның қатаң түрі. Ауызекі сөйлеу стилі әдеби кейіпкердің сөйлеу ерекшелігі мен мінезін таныту үшін ол өмір сүрген ортадағы жергілікті диалект сөздерді стильдік мақсатта әдеби қолданады. Қыстырма, қаратпа, одағай сөздер жиі қолданылады. Мысалы, айналайын-ау, сені түсінеді деп айтып отырмын. Сондай-ақ сыйлау, құрметтеу, кішірейту, еркелету амал тәсілдері көбірек пайдаланылады. Тілдің көркемдегіш бейнелеуші тәсілдері де қолданылады. Теңеу, эпитет, гипербола. Мысалы, өгіздей біреу алдымнан шыға келді. Ауызекі сөйлеу стилі басқа стильдерден өзгешелігі мен ерекшелігі ең алдымен синтаксистен, сөйлем құрылысынан байқалады. Стильдің бұл түрінде сұраулы, лепті сөйлемдер қатысады, диалогке құрылады. Ауызекі сөйлеу тілінің стилі ой көбіне автоматты түрде, яғни аяқ астынан дайындықсыз айтылады. Ауызекі сөйлеу тілін қалыптастыратын коммуникативтік жағдайлардың бастамаларына пікір айту, ауызша әрі сөйлеуші мен тыңдаушының жүзбе-жүз отырып қатысу үстінде болады. Пікір айту диалог түрінде, яғни екі не бірнеше адамның қатысу арқылы жүреді. Пікір айту ешқандай дайындықсыз, емін-еркін әңгіме айту үстінде құралады. Пікір алысу творчество. Адам сөйлегенде қалыптасқан грамматикалық тұрақты формаларды жұмсап, соның жетегінде қалып қоймайды. Сөзін түрлендіріп, тыңдаушысына тартымды болу жағын қарастырады. Ауызекі сөйлеу тілінде сөзді түрлендіретін түрлі параллель амалдар көп. Мысалы, айтпады, себебі ұялды, айтпағаны, ұялғаны. Біз бүгін сіздермен ауызекі сөйлеу стилін қарастырдық. Үйге ауызекі сөйлеу стиліне
көркем әдебиеттен 5 сөйлем жазып келесіздер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.